Бүгінгі тәрбиелік іс-шарамыздың мақсаты оқушыларды ұлтжандылыққа, адамгершілікке, отанын сүюге тәрбиелеу. Оқушыларға азаттығымыздың қалай келгенін түсіндіре отырып, елін, жерін қадірлей білуге, сүюге баулу. Оқушыларымыздың бойындағы патриоттық сезімнің қалыптасуына ықпал жасау. Дініміз ислам, валютамыз теңге, тіліміз қазақ тілі. 1992 жылы 7 мамырда қарулы күштер құрылды. Оның қолбасшысы қазіргі күнде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. 1997 жылы елорда Ақмолаға ауысты және де 1998 жылы Астанаға берілді. Атам менің аштық болған деушіді, шүкір Алла, көргенім жоқ мен соңы. Түйір нанға зәру болған кезектің, мен туғанда біткен екен ең соңы. Тарихи мол сан тарау, егемендік ел болудың белгісі, басқа жұртпен тең жұлдызы, тең күші. Егемендік деген сөздер естіледі, ата жұрттың арғысымен бергісі. Тәуелсіздік мерекесі толасын, елдің іргесі аман болсын. Тәуелсіздік бізге оңай келмеді, туымызды бізге ешкім бермеді. Ел тізгінін қолға алу жолында қыршын кетті талай қазақ ерлері. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен құттықтаймыз. Атам менің соғысталып есіне, сөйлеуші еді қақ дұшпанға өшіге. Соғыс қызық екен ғой деп отырам, ұзақ қарап орден толып төсіне. С Днем независимости, дорогой Казахстан! Пускай год за годом наше государство становится все сильнее, развитее и богаче. Желаю каждому гражданину Казахстана чувствовать себя самым счастливым на родине земле. Гордитесь своей страной и вкладывайте в нее душу, силы и живите в мире, ладе и гармонии. Тәуелсізбін, егеменмін, азатпын. Туды міне ел аңсаған азат күн. Елдің туын биік ұстар әрқашан, болашағы сендерсіңдер қазақтың. Тәуелсіздігіміздің тұғыры биік, халқымыздың еңсесі жоғары, егемендігіміз баянды болсын деп тілейік.